Қазіргі шапшаң өмір ағымы кім-кімді болса да эмоциялық күйзеліске ұшыратпай қоймайды. Ол өмір сүру сапасына және жұмыс істеу нәтижесіне әсер етеді. Сондықтан табысты адамдар 24 сағатын тиімді өткізу үшін уақытты дұрыс басқару әдістерін қолданады. Біз ойлап жатамыз, тайм-менеджмент деген кезде ағылшын тілі болғаннан кейін бе, кейбір адамдар бір қорқып, түсініксіз нәрсе, онымен жұмыс жасасам, мен стресске кіріп кетем, жоспарларымды үлгермесем, бір нәрседен бір қалып қойғандай болам деген сияқты бір негативный сондай сезімдер келіп жатады. Расында бұл, өзіміздің жоспарлаған істерімізді үлгеріп жасауымыз, мақсатымызға жетуіміз. Тайм-менеджмент әдісін пайдаланушылар уақытын үш маңызды бөлік бойынша жоспарлайды. Олар отбасы, жұмыс және өзін-өзі дамытуға кететін уақыт. Егер осының бір бөлігі ойдағыдай орындалмаса, күйзелуіңіз мүмкін. Ең алдымен өзімізге не керек екенін анықтай білуіміз керек. Маған уақытты басқару не береді? Мен мұны не үшін істеп жатырмын? Деген сияқты сауалдар қою қажет. Біздің көп уақытымызды алатын адамдар болады. Яғни біз олармен уақытты босқа өткізіп аламыз. Сол себептен алдымен өзіңізге, кейін өзгелерге ыңғайлы етіп білу керек. Уақытты басқару өміріңізді бір жүйеге келтіреді. Алайда қатып қалған қағидамен жүрген де дұрыс емес. Бастысы, салауатты өмір салтын ұстанып, маңызды істерді бірінші аяқтаңыз. Отбасыңызға және жеке демалысыңызға уақыт бөліңіз. Нәтижесінде ойға алған мақсатыңызға жететініңіз анық.